Мына бейне бақылау камерасына спортшы Дмитрий Баландиннің көлігінің айнасы қалай ұрланғаны түсірілген. Оқиға өткен сенбіде орын алған. Осы жазба арқылы құзырлы орган қызметкерлері ұрыны тез қолға түсіріпті. Олимпиада чемпионы бұған дейін де осындай жағдаймен бетпе-бет кездескен көрінеді. Оның түсірген соңғы шағымнан соң күдікті деп танылған азамат қылмысын бүгінде толық мойындапты. Ол 86 жылы туылған Әуес ауданының тұрғыны болып шықты. Бұрын соңды осындай тәріздес қылмыстар жасаған үшін мүліктік қылмыстарды үш рет қылмыстық жауапкершілікке тартылып сотталған азамат. Оның заңсыз әрекеттері бейне камераға түсіп қалған. Оны ашып айтайық, осы қылмысты ашуға бізге бейне камералардың көмегі, бірден бір көмегі септігін тигізді. Қазіргі таңда бұл азамат ұсталып қамауға алынды. Дмитрий Баландиннің көлігінің әйнегін дәл осы жерде ұрлап кеткен. Оқиға Құрманғазы көшесі Абылайхан мен Бәйсейітова көшелерінің қиылысында орын алған. Спортшы достарымен бірге түскі ас ішіп болғаннан кейін көлігінің әйнегінің жоқ екенін байқап дереу полицияға шағымданған екен. 400 мың теңгенің айнасын үптеп кеткендер Денистен қаза болған жерден ары кетсе бір 300 метрдей шығады дейді сарапшылар. Раскрывается очень активно. Дәл осындай көліктің әйнегін ұрлайтындардың қитұрқы әрекетіне тосқауыл қою үшін Алматы қаласы қоғамдық кеңесінің мүшелері 17 түрлі шараларды қолға алған. Әуелі камера саны артып, полиция қызметкерлерінің көптеп жұмылдырылуы қолға алынған. Денистиннің қазасынан кейін әккілердің әрекетін қатаң бақылауға алынғанның арқасында қаламызда мұндай қылмыс 2,5 есе азайды деуге болады. Бұл дегеніміз алдын алу шаралары жұмыс істеуде. Жергілікті жұрт қарақшылардың әрекетін тыю үшін бақылау тың қатаң болу керек дейді. Әйтпесе ел намысын қорғап жүрген спортшылар тұрмақ. Ашкөз адам қараша халықтың да соңғы тыйын қалтасынан қағып алу үшін қылмысқа баруын тоқтатпайды деген пікірде әлеуметтік желіде жарыса жазуда. Сондай-ақ қаланың ішінде бір тәулікке пәтер жалдайтын азаматтардың жеке басын анықтап, оның кім, не үшін келгенін білу маңызды екенін алға тартады. Вообще большая проблема вот тех, кто сдает квартиру здесь. Посуточно, потому что это привлечение непонятно кого сюда в центр города. И это сюда приезжают, здесь снимают вот эти квартиры, здесь же сразу же и всякие разные другие услуги предоставляются. То есть надо чистить. У вас такое ощущение, что Шевченко гусей? Если бред полсаука, это случайность. А если Екатеринбург полкается, уже что-то интересно. Казахана была? Я казахана была. Осы жердің айналасы бейнебақылау камераларына толып тұр, бірақ ұрылар еш қысылмастан арам ойларын іске асырып жүр. Яғни сенетін адамдары болып тұр ғой. Маңдай термен еңбектеніп ақша табу керек. Ұрылардың тәрбиесі сондай болып тұр ғой ата-анасынан алған. Оңай ақшаға кенелгісі келеді. Көпшіліктің басым бөлігінің ойы осы соңғы пікірге саяды. Өйткені ұрылар өздерін ұстатпас үшін адам өлтіруден тайынбайды. Оған Денистеннің мезгілсіз ауыр қазасы дәлел. Айта кетейік, соңғы жарты жылда бөтеннің мүлкіне қол сұққан 403 адам ұсталған. Олар 118 қылмыстық топтың құрамында болған екен. Ал соңғы үш айдың ішінде көліктің айнасын өптеп кеткен 3 қылмыстық топтың 30 адамы қолға түскен. Ұрланған заттарды сатып алумен айналысып келген 16 азамат қылмыстық жауапкершілікке тартылып, өз жазасын өтеуде. Қылмыстың басым бөлігі Алматының қақ ортасы саналатын Медеу ауданы мен Әуезов, сондай-ақ Алатау ауданында орын алып жатыр екен. Әйгерім Ердәулет, Зәсет Қондақбаев, Алматы телеарнасы.